Хайрлы қадірменді телекөрермендер, эфирде тәулік ақпараттық бағдарламасының түнгі жаңалықтар топтамасы. Студияда Лунара Сағынғалиқызы. Қала маңындағы су қоймаларына ылғал жылдағыдан ерте, жылдам әрі бір жарым есеге артық түседі. Бұған тоғандар дайын ба? Осы көктемгі су тасқыны қауіпсіз өтер ме екен? Облыс және қаланың қос әкімі бүгін Қарғалы, Ақтөбе, Сазды су қоймаларының жағдаймен танысып, су шаруашылық қызметіне бір қатар тапсырмалар жүктеді. Айман Болатқызы толығырақ. Қарғалы су қоймасы облыстағы ең ірі су нысандарының бірі. 1975 жылы салынған облыстық су шаруашылығы мекемесінің басшысы Бекзат Наметов су қоймалары 100 жылға арнап салынады, сондықтан Қарғалы өз мерзімін өтеп болды деп айтуға ерте дейді. Көктемгі су тасқынына да төтеп беруі қажет. Қарғалы су қоймасына 280 миллион текше метр су сияды. Бүгінде 80 миллион текше метр ылғал жиналып тұр. 30%-ға толық. Су тасқыны кезінде 240 миллион текше метр су келеді деп күтілуде. Қазгидрометтің прогнозы кейінгі кезде орындалып жүр. Былтыр шамал дұрыс болмай қалды, а биылғы таңда Қарғалы су қоймасына келетін гидрометтің прогнозы 240-360 миллион текше метр су келеді деген прогноз бар. А қазіргі таңда Қарғалыда 80 миллион текше метр су бар. Сол кезде өзінің проектіне 280-нен 200 миллион біз қабылдап алғанның өзінде Ахмет Бекжан 40 миллион кубометр артық. Значит, у нас тұрған павызқын судан біз түрген қарай су ағызуға уже хотим не хотим артық суды ағыз жібереміз. Қарғалы су қоймасын күрделі жөндеуге бұл бюджеттен 101 миллион тенге бөлінген, тендер өткізілген. Су тасқынның арты жаңбырға ұласып кетпесе еш қиындық туындамау керек. Су шаруашылығы басшылығы судың ерте қатты ағыспен келуінен әрі жауын шашынға ұласып кетуінен қауіптеніп отыр. Ол уақытта топан судың алдын алу қиынға соғады. Облыс бойынша 11 ірі су қоймалары бар. 11 ірі су қоймасының 3 су қоймасы республикалық меншікте, 1 су қоймасы коммуналдық меншікте, а 7-і жекеде. Ол су қоймаларының барлығының жағдайы қазіргі жағдайда қанағаттандырарлық, 50-40% су жиналған и су ары қарай күтіп алып суды қабылдайтын қабілеті бар. Ақтөбе су қоймасының сыйымдылығы 240 миллион текше метр, қазір 49%-ға толы, мұнда да бір жарым есеге ылғал артық келеді деген болжам бар. Ақтөбе облысында көктемгі су тасқынына қарсы дайындық бойынша бірқатар жұмыстар атқарылды. Бүгін барлық қызмет мекемелері дайын жұмысқа. Қазір уақытта қала аумағынан елді мекендерден қарларды қар шығарып жатырмыз. Бүгінгі 370 мың текше метр қар шығарылды. Жұмыстар жалғастырып жатырмыз жұмыстарды. Одан басқа қазір 6500 тонна инерттік материалдар дайындадық. Ең қауіп төнетін жерлердің аумағында. Ақтөбе аумағындағы су тоғандар Ресейдің өзен көлдерімен жалғасып кетеді. Су шаруашылығына жауапты мекеме басшылығы су өтетін жерлердің барлығында адамдар мекен етіп жатқан елді мекен ауылдар су деңгейінен жоғарыда орналасқан деп сендіріп отыр. Ал су қоймаларына ылғал наурыздың аяғы мен сәуірдің басында түседі. Облыс әкімі Архимед Мұхамбетов онсыз да стратегиялық нысан болып саналатын су қоймаларын күні-түні күзетке алуды тапсырды. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Сәуірдің 2-сінен бастап елде шағын және орта бизнес субъектілерін тексеруге тыйым салынады. Мораторийдің басты ережелерін түсіндіру үшін бүгін Ақтөбеге ұлттық кәсіпкерлер палатасының парламент мәжілісіндегі өкілі Аманжан Шамалов келді. Ол Капитал Плаза іскерлік орталығында Ақтөбелік кәсіпкерлермен кездескен болатын. Жиында айтылған мәселелер жөнінде тілші материалы толығырақ. Жартай бұрын президент бизнесті тексеруге мораторий жариялады. Ол егер кәсіпкер заңның барлық талабын орындайтын болса, тексеруші органдар оған мүлдем келмеуі тиіс деген еді. Мемлекет басшысының бұл шешімі іскерлер қауымын бір қуантты. Кәсіпкерлер сансыз тексерістерден көз ашып, бастаған істерін әрі қарай өркендетуге мүмкіндік алды. Мы на себе испытали, что такое ежемесячные проверки. Медициналық қызмет көрсету саласында кәсіп жүргіземіз. Тексерушілер ай сайын келеді. Мәселен, 2011 жылдан бері 15 рет тексеруден өткенбіз. Қағазбастылыққа салынып, науқастарға бөлінетін уақытты жоғалтамыз. Сырқаттарымыз бұған наразылық білдіріп жатады. Бұл мораторий кейбір негізсіз, әрі бір жақты тексерістерді жояды деп ойлаймын.
Мораторий тексерулердің барлық түріне қатысты. Тек қару-жарақ, пиротехникалық бұйымдар саласына бақылау жасайтын мемлекеттік органдарғана тексеру жүргізуге құқылы. Онда да тексерісті мекеменің башысы прокурорлардың рұқсатымен тағайындайды. Ұлттық кәсіпкерлер палатасының парламент мәжілісіндегі өкілі Аманжан Жамаловтың айтуынша, мемлекеттік органдарға тексерулерді анықтаудың объективті әрі әлемдік стандарттарға сай келетін жаңа жүйесін жасау тапсырылды. Ұлттық кәсіпкерлер палатасының мамандары қазір үкіметтегілермен бірігіп бизнеске қатысты заңнамаларды да қайта қарап жатыр. Кәсіпкерлерге жасалып жатқан жеңілдіктердің өзі указдың ішінде бар. Соның ішінде жеңілдіктердің ішінде біздер деген осы бүгінгі барлық заңдарды кәсіпкерлерге арналған соның барлығын дұрыстап ревизия жасап барлығын қарап шығуымыз керек. Қандай олардың жаңа баптары бар сол заңдардың ішінде осы бүгін кәсіпкерлерге жұмыс істеуге дұрыс жұмыс істеуіне кедергі келіп тұрған. Соның барлығын қарап, соған қайтадан қарап, бүгін сол заңдарды осы бір қалыпқа келтіру керек кәсіпкерлердің жолын ашу үшін. Президент жариялаған мораторий ағымдағы жылдың 2 сәуірінен 2015 жылдың 1 қаңтарына дейін күшінде. Ал одан кейін заңнамаларды бұзу ықтималдығы жоғары кәсіпкерлер ғана тексерілетін болады. Гүлвира Сейтенова, Сергей Калашников, Тәулік. Әмбебап полицейлер жолға шықты. Бүгін республиканың барлық өңірлерінде жолдағы қабылдау акциясы басталды. Ақтөбелік тәртіп сақшылары Храмтау ауданын аттанған болатын. Облыстық ішкі істер департаменті әкімшілік полиция басқармасының басшысының орынбасары айтуынша, тұрғындар көкейінде жүрген сауалдарын қойып, құқықтық кеңес ала алады. Храмтауға барғанда сол жерде халқымен кездесеміз, өзіміздің көмегімізді тигіземіз, практикалық болмаса да консультативтік көмек көрсетеміз. Жиі қоятын сұрақтар ол енді өздеріне қатысты адамдардың жолда ережесі бұзған туралы хаттама толтыру, жол белгілері заңсыз қойылған, басқа да сондай сұрақтар қойыла бастайды. Бүгін биылғы мектеп бітірушілерді ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындауға арналған ақпараттық түсіндіру семинары өтті. Семинарға білім және ғылым министрлігі бақылау комитетінің бас сарапшысы Ғазиза Омарова арнайы келген болатын. Ол аудан және қала мектептерінен келген өкілдерге сынақтың өткізілу барысы жайлы баяндама оқыды. Бұл жылғы ұлттық бірыңғай тестілеуде айтарлықтай өзгерістер жоқ. Тек тест мазмұны 30%-ға жаңарады. Ең төменгі көрсеткіш межесі жылдағыдай 50 балл болып бекітілді. Биыл ұлттық бірыңғай тестілеудің білім беру жүйесіне енгізілгеніне 10 жыл толады. Оқушының орта біліммен университетке түсу әлеуетін өлшейтін бұл сынақ түрі кезінде талай тартыстарға тақырып болды. Біреулері оқушы бұл емтиханға дайындалу кезінде жүйелі білім ала алмайтынын айтып бас тартуды өтінді. Енді бірі білімді сынаудың бірыңғай жүйесі ретінде өте қолайлы екенін дәлелдеп жақтап шықты. Қысқасы, жыл сайын маусым айының басты тақырыбына айналатын ұлттық бірыңғай тестілеуде осылайша 10 жылды артқа тастапты. Бүгінгі дейін аталмыш сынаққа 1 335 000 түлек кірген. Талайдың білімі ұлттық бірыңғай тестілеудің сыртында қалып сағысынды. Енді біріне сәттілік серік болып жоғары ұпайды қанжығасына байлады. Осылайша жыры таусылмаған ұлттық бірыңғай тестілеу биылдағы түлектерімізді сын тезіне салмақ. За 10 лет агенты убедились. Ұлттық бірыңғай тестілеу енгізілгелі 10 жыл өтті және осыншама жылдық тәжірибеде мынаған көзіміз жетті. Бұрын мектеп бітіру, оқуға түсу емтихандарында бармақ басты, көз қысылыққа көп жол беріп жаттық. Ал ұлттық бірыңғай тестілеу енумен бірге әділдік орнады. Жоғары оқу орнына түсу барлығына қол жетімді болды. Өздеріңіз қараңыздар, қазір қаншама ауылдық жердің жастары университеттерде білім алып жатыр. Министрлік өкілі ұлттық бірыңғай тесттің басты артықшылығын саралай келіп, оқушылардың жүйкесіне түсетін салмақ азайды деп отыр. Снижена психологическая нагрузка на учащихся. Талапкердің емтихан үшін душар болатын психологиялық қысымы күйзелісі де азайды. Емтиханға маусым басында бірақ рет кіреді, сосын тамыз басында конкурстың нәтижесі шыққанға дейін көңілі жай. Мектеп түлегі һәм жоғары оқу орнына түсуші талапкер 2007 жылға дейін 4 сабақтан тест тапсырып келсе, 2008 жылдан бастап оған 5-ші пән қосылғанды. Қазақ тілінде білім алып келгендерге орыс тілі, орыс тілділерге сәйкесінше қазақ тілі енді. Биылғы жылы да бұл өзгеріссіз қалады. Дегенмен министрлік өкілі тест мазмұны 30%-ға жаңаратынын жеткізді. Дүрлігуге негіз жоқ, барлығы оқу бағдарламасынан алынады деп дер кезінде сабырға да шақырып үлгерді. Сондай-ақ математика пәнінен тағы
бір логикалық сұрақ қосылмақшы. Бұрын тест құрамында бір логикалық сұрақ бар болатын. Ең төменгі бал жылдағыда 50. Ал апелляциялық шағым түсіру уақыты сынақ өткен күннің ертеңіне түскі сағат 2-ге дейін ұзартылды. Мәліметтерге сүйенсек, ұлттық бірыңғай тестілеуге ең көп өтініш 2011 жылы түсіпті. Сәйкесінше сол жылы 126109 түлек сынаққа кірген. Ал ең аз өтініш 2013 жылы тіркеліпті. Бұл жылы 35187 түлек тест тапсырған. Бір қуантарлығы қазақ тілінде тапсыратындардың саны жылдан жылға артып келе жатқандығы. 2014 жылы ұлттық бұрынғай тестілеу кезінде болатын келеңсіздікпен ереже бұзушылықтардың алдын алу үшін үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. 154 сынақ пункті жарақталады, оның ішінде 47-сі университет ғимараты, 107-сі ауылдық және аудандық жерлердегі ғимараттар. Сынақта әділ түрде бақылау үшін барлығына камералар, металл бұйымдары тексеретін аппараттар, телефон байланысын жоятын жүйелер орнатылған. Бұдан былай әр сынақ аудиториясы онлайн жүйеде бақыланып отыратын болады. Қадағалаудың дәл бұлай қатаюына себеп те жоқ емес. 2013 жылы әр 3 тест тапсырушының бірі ереже бұзған. Ереже бұзуға көбіне ұстаз немесе ата-ана, яғни өзіміз итермелейміз. Осылайша болашаққа қадам басқалы тұрған балаға ережені бұзуға болады деген түсінікті сіңіріп жатырмыз, деп қынжылды министрлік өкілі. Шарға қала мен аудандардан келген білім өкілдері және оқушылар қатысты. Облысымызда өткен жылы 7000-ға жуық түлек ұлттық бірыңғай тест тапсырған. Ал биылғы жылы өтініш білдірген гендер саны әзірге белгісіз. Ғалия Серікқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Жаңалықтарымызды спорт ақпараттармен жалғастырамыз. Бүгін қаламызда ішкі істер органдарының күзет қызметі полицейлері арасында самбодан республикалық турнир жалауын көтерді. Турнирге ел аумағынан 19 команда қатысуда. 147 үміткер бақ сынап жатыр, үміткерлер 8 салмақ дәрежесі бойынша күресетін болады. Жарыс 2 күнге созылмақ, жеңімпаздар ертең анықталатын болады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай жарыс алғаш рет өткізіліп отыр. Турнир «Динамо» дене шынықтыру және спорт қоғамының құқық қорғау органдары арасында өтетін командалық чемпионатқа дайындығын пысықтауға арналып отыр. Мұнан бөлек күзет қызметі полицейлер арасында салауатты өмір салтын насихаттау, самбо күрес арқылы қызметкерлердің ептілігін арттыру, бұқаралық спорттың өрісін кеңейту мақсат етілген. Полицейлер 8 салмақ дәрежесі бойынша сынға түсуде. Жарысқа 19 команда республика бойынша келіп отыр. Соның ішінде өзіміздің Ақтөбеден де 8 адам қатысуда. Бүгінгі себебі бұл болудың Қазақстан республика ішкі істер органдарында мемлекеттік күзет қызметкерлерінің күштерін сынауда белгіліктерін осы шараның өтуіне байланысты осы 19 команданың ішінен жақсы деген самбыдан қызметкерлерді алып болашақта болатын жарысқа ішкі істер министрлігіндегі соған дайындық үстінде жүріп жатқан нәрсе. Дулат Балимов Атырау өңірінен келген. 74 келі салмақ дәрежесінде сынға түсіп жатыр. Самбоны 5 жылдан бері серік етеді. Қызметке келгеніне де 5 жыл толыпты. Спорт өзім үшін спортқа осы қатысып отыр. Атыраудан келді. Самбо күресі жақсы, өзім осы күресте күресіп жүргеніме бірталай жыл болды. 5 жыл болды келгеніме жұмысқа. Содан бері күресіп отырмын. Енді барлық олыс жақсы ғой, жарысқа келгесін мен дегендері келеді ғой, қай-қайсында. Жеңу үшін енді Алла қаласа, сәтін салса, жеңуге келіп тұр ғой. Жарысқа төрелік ететіндердің 10-ы ұлттық дәрежедегі төреші болса, 2 бірінші дәрежелі төреші бар. Жарыс жеңімпаздар ертең анықталмақ. Ғалия Серікқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Біз спортпен біргеміз. Бүгін мүмкіндігі шектелген жандар арасында шахматтан облыстық турнир басталды. 52 қатысушы бағын сынап жатқан сайысқа кіл мықтылар жиналған болатын. Қарсыласынан оқ бойы озық шыққан жеңімпаз сәуір айында Алматы қаласында өтетін республикалық жарысқа жолдама алады. Әсем Самұратова он саусағынан өнер тамған қыз, кесте тігіп әшекей бұйымдар жасаумен айналысады. Бұл бұйымдары көрмелерге де қойылған. Тапсырыспен жасап саудаға да шығарады. Әсем сондай-ақ спортқа да жақын болып шықты. 2 жылдан бері шахмат ойнап орташа деңгейде меңгеріп қалыпты. Деген жарыстарға қатыстым, бәрін түрлерін көрдім, бірақ та енді жеңіл атлетика болғанымен ол да ауыр болып шықты маған. Сондан осы шахмат ең өзіме ұнайтыным, бала кезінен ойнаймын. Осы шахмат ойынына қатысып тұрам. Шақырған жиындарда ұтылған, жеңген де күндер болады.
Шахматтан өтіп жатқан турнирге 52 мүмкіндігі шектелген жан қатысуда. Екі күнде қала мен аудандардың ең мықты спортшылары іріктеледі. Бүгінгі турнирде ауа-райының қолайсыздығына байланысты тек қана Алға қаласынан 4 сайыскер келіп бақтарын сынауды. Алға ауданда қазірде 1000-ға жоқ мүгедектер тұрады. Олар бос уақыттарында жиналып, 9 құмалақ дойбы шахматтан кішігірім сайыстар өткізіп тұрады, дейді Алға аудандық мүгедектер қоғамының төрағасы Аман Жармұханов. Біздер белсенді қатынасып отырмыз. 4 мүмкіндік шектеулі жандарды алып келіп отырмыз. Солар өзі кәдімгі үлкен дайындықтардан өткен, жақсы өздерінің кәсіби деңгейінде бүгінгі жарыста жақсы өздерін белгілі орын алады деп есептейміз. Бұл жарысқа дейін біз ауданда мүмкіндік шектеулі жандармен осындай спорттық шараларды бұрын да өткізіп тұрдық. Шахматтан, шашкадан, енді біз алдағы уақытта да бұндай шараларды жиі өткізіп тұрды өзіміздің жұмыс жоспарымызға кіргіземіз. Облыстық турнир ертең қорытындыланады. Жеңімпаздар сәуір айында Алматы қаласында өтетін республикалық жарысқа жолдама алады. Ал ертең мүмкіндігі шектелген жандар арасында жүзуден 17 наурыз күні үстел теннисінен сайыстар өтпек. Жұлдыз Мерханова, Марат Ақажанов, Тәулік. Тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы осымен тәмәм. Толықтай ақпаратты www.2tv.kz сайтынан біле аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.